Бисмиллах, жарқыраса төбемнен күн, бірі менің нұрына бөренгеннің. Ассалаумағалейкум, арда қазақ, алайын ағалғысын көрерменнің. Жүлімі топқа айтыс өткізуде шет-шеттен басын қосып өрендердің. Оралдың топқа қосқан жүйрік едім, бұйыртса шабысымды дәлелдермін. Тек жаппайын ұлдарың мен боламын, жалғасы кешегі өткен нар ерлердің. Ой, түннің өзі еңкейіп сәлем берген, ағайынға батыстан сәлем бердім. Ой, тең басқан төрт тұяғын тарғылатпай, кетейін мен де шауып қарғылатпай. Салт дәстүр жайында сөз қозғайын, жүрсем де жырымменен тау құлатпай. Еліктеп кеттік көпіз батыс жаққа, сол жақтан би үйреніп әнді жақпай. Болмайтын болмыстарын қабылдап жүрміз ғой осы күні жауды мақтай. Аз есен мерекесін тойлатамыз, Пасха деп, Хэллоуин деп сандырақтай. Әдет ғұрыптың тұншықтау жобасында жаңғырып жатырған жоқ таңғы бақта. Келешекте олқылық түзелмесе, жапырылып қаламыз тал құрақтай. Рухты сіңірейік санасына, кетейік қылып оны бар мұраттай. Бағыттан ажыраймыз дәстүр кетсе, бұл сөзім жағады екен қай құлақтай. Ай, бағытсыз ұрпақ кетер қаңғыбас боп, үстінде иесі жоқ арғымақтай.